Байылғы жаңа 2021-2022 оқу жылында мектептер есіктерін айқара ашып, барлық балалар білімді онлайн форматта емес, штаттық режимде сыныптастарымен бір партада отырып алатын болады. 1 қыркүйек білім күнінде мектептер тек қана 1 сыныптар үшін салтанатты жиын өткізсе, басқа сынып оқушыларына өз сыныптарында тәрбие сағаттары өткізілді. Қаламыз орналасқан номері 6 мектеп-лицейінің 1 сыныбына қадам басқан балалар үшін де салтанатты шара оздырылды. Оған мектеп ұстаздары мен ата-аналары қатысып, мектеп директоры жаңа оқу жылының басталуымен құттықтап, барлық бүлдіршіндерге ақ жол тіледі. Құрметті оқушылар, ата-аналар, мұғалімдер, жаңа оқу жылымен сіздерді құттықтаймын. Құрметті оқушылар, сіздерге қадамдарыңа гүл бітсін. Сіздер осы еліміздің болашағысыздар. Сіздерден үлкен үміт күтеміз. Сабақтарыңызды тек қана беске оқып, ата-аналарыңызды бізді қуантып, биік-биік шыңдардан көріне берулеріңізге тілектеспін. Биылғы жаңа оқу жылында аталмыш мектептің 1 сыныбына 177 оқушы қадам басса, салтанатты жиында Буратино ортаға шығып, балаларға алғашқы сыйлық әліппені тарту етті. Ата-аналарда балалардың алғашқы қадамдарына куә болып, үлкен қуаныш пен толқыныстың үстінде тұрғандарын жеткізді. Бүгін барлық ата-ана үшін, балалар үшін ерекше күн, себебі білім күні. Балаларымыз бүгін мектеп табалдырығын аттаватыр. Біздің де кішкентайымыз бүгін мектеп табалдырығын аттап, алғаш рет ұстаз алдына келіп жатыр гүлін құшақтап. Енді ерекшелігі осы жылдың биылғы білім жылының әліппе қайта оралып балаларымыздың қолына тиіп, өте ерекше қуанышта тұрмыз. Осы мектеп табалдырығын аттаған балаларымыздың қадамы құтты болып, еліміз тыныш болсын. Әрбір осы әліппе ұстаған, қалам ұстағалы отырған оқушылар алдағы уақытта осы елдің бетке ұстар азаматы болып, ата-ананың, ұстаздың үмітін ақтай берсін. Ең бастысы еліміз тыныш, балаларымыздың дені сау, оны өсіріп отырған ата-ананың да дені сау болып, бақытты ғұмыр кеше берейік. Бұл күні барлық сыныптарда еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығына Қазақстан Республикасының Конституция күніне арналған тәрбие сағаттары өткен болатын. Өтепберген Қарасай, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.